Алматыда жыл басынан бері патологоанатомиялық бюроға қауіпті вирустың құрбаны болған 316 адам жеткізілген. Ал коронавирус жұқтырған 132 науқас созылмалы аурулардан көз жұмған. Бұл туралы қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы хабарлады. Мамандардың сөзінше, леспе диагноздардың 64% қан айналымы жүйесінің аурулары, 10% қатерлі ісік, 6% ас қорыту органдарының ауруы, ал тыныс алу органдары 5 және жүйке мен эндокриндік жүйенің аурулары 4% құрап отыр. Сондай-ақ несеп жаны және өзге де инфекциялық аурулар бар.